Баршаңызға сәлем, менің есімім Әліби Ордабек. Мен ізду қабылдау комиссиясында магистраға жауапты маман болып табыламын. Бүгін сіздердің барлық қызықтырып жүрген магистраға байланысты сұрақтарыңызға жауап беретін боламыз. Ендеше, кеттік. Сұрақтарға жауап беретін болсақ, ашайық. Өзіме қызық болып отыр. Так, магистратура қабылдау күні және жұмыс кестесі. Біз сіздерді таңғы сағат 9-дан бастап кешкі сағат 18:00-ге дейін ізду қабылдау комиссиясында күтеміз. Дүйсенбі және жұма күндер аралығында 25-28 тамызға дейін сіздердің құжаттарыңызды қабылдайтын боламыз. Сондықтан егер сіздерді алаңдатып жүрген сұрақтарыңыз болатын болса, әрқашан колл-центр нөмірлеріне хабарласып, болмаса ізду қабылдау комиссиясына келсеңіздер болады. Магистратураға қажетті құжаттар тізімі. Магистратураға қажетті құжаттар тізімі біздің сайтымызда көрсетілген. Бакалавриаттан ерекшесі бұл жерде сіздер аттестаттың орнына диплом алып келесіздер, және де қажетті сертификаттарыңыз английский IELTS немесе TOEFL секілді сертификаттарыңыз болатын болса, соларды қоса алып келгендеріңіз жөн болады. Келесі сұрақтар қызық болсын, иә, басқа жерден де ашайық. Жылда бакалавр бітірдім, магистратураға жеңілдік бар ма дейді. Өкінішке орай, ізуда бакалавр бітірген студенттерге магистратураға жеңілдік жоқ, бірақ сіздер гранттық негізде оқуға түсуіңіздер болады. Біздің есігіміз әрқашан ашық. Ағылшын деңгейі және сертификаттар қажет пе? Егер сіз кешенді тестілеуде IELTS сертификатыңыз бар деген белгіні көрсетсеңіз, онда оқуға түскен кезде сол сертификатты алып келуіңіз қажет болады. Немесе ондай сертификаттар болмаса, оқуға түскен кезде біз ағылшын тілінің емтиханын немесе сертификаттарды міндеттемейміз. Магистратураға мемлекеттік грант бар ма? Иә, әрине, жалпы біздің сайтқа кіріп қарасаңыздар болады, өте көп мамандықтар бар. Солардың өте көпшілігіне қазіргі таңда магистратураға гранттар бөлінді. Оның ішінде ізудің мамандықтары да бар, сондықтан қазіргі таңда емтиханды тапсырып болып, жоғары балл жинап, ізуді 302 кодын белгілесеңіздер, грантқа түсу мүмкіншіліктеріңіз жоғары болса, грантқа түссеңіздер, біз сіздерді күтеміз. ізуда сырттай оқу мүмкіндігі бар ма? Көпшілігін қызықтыратын сұрақ, сырттай оқу мүмкіншілігі жоқ, бірақ осының орнына алмастыратын бізде бизнес мектебінде және құқық және әлеуметтік ғылымдар факультетінде гибридтік форматта магистратура мамандықтары оқытылады. Сондықтан осы факультеттерде гибридтік форматта, басқа факультеттерде кәдімгі дәстүрлі офлайн форматта келіп оқысаңыздар болады. Мамандықтар бар екенін қайдан көре аламын? Бұл сұрақты қазір көбісі ізудің сайтына жолдап жатыр, колл-центрге, WhatsApp-қа жазып жатыр. ezu.edu.kz сайтына кіретін болсаңыздар, түсуші, орысша абитуриент деген разделге өтесіздер. Сол жерде магистратура деген разделге өтетін болсаңыздар, барлық мамандықтар, гранттар саны, құжаттар тізімі, түсу даталары барлығы бейнеленген, сондықтан сол жерден бүкіл информацияны, ақпаратты көріп біле аласыздар. ізуға мүмкіншіліктеріңіз өте жоғары, сондықтан ізуды белгілеп, 302 кодын жазып, ізуға грантқа түсіңіздер. Сәттілік!